Короче, бәріңе салам, бәріңе ассалаумағалейкум. Бүгін, короче, мен мына сайтқа 5000 теңге салып, содан 10 000 теңге жасап көрем деп ойлап қалмаңдар. Бұл әшейін тестовый видео. Если осы видео нормально так просмотр жинаса, и сосын просмотр и нормально так лайк жинаса, мен келесі видеода реально нормально нормально болғанда ақша салып, осы сайттан көтеріліп көремін. Неге тестовый видео жасап жатыр десеңдер, ол рисковый нәрсе де, бостан босқа ақша құртуға желание жоқ та. Как бы мен өзім де олай ақша салам анда санда осындай сайттарға, бірақ қазір салуға желание жоқ бостан босқа. Сен нормально просмотр жинаса, нормально лайк жинаса, мен келесі видео явно өйстіп ақша салып шығарамын ғой. Короче, давайте лайк басамыз, коммент, менде каналымда комментарийларды жауып тастаған, и сол үшін енді только лайк басамыз. Давайте.